Сәлем менің оқырмандарым, каналыма қош келдің. Каналға тіркеліп, видеоның соңына дейін қараңыздар. Бүгінгі видеомда Каспий теңізінің тартылуы неден екен айтатын боламын. Каспий теңізі Евразия құрлығында орналасқан әлемдегі ең үлкен жабық су қоймасы. Оның ұзындығы 5700 километр құрайды. Каспийге құйылатын су жолдарының ең үлкені Жайық өзені. Оның ауданы 2337000 шаршы шақырым. Соңғы жылдары Жайық өзенінің Каспийға судың аз келуіне байланысты теңіздегі су деңгейі тез түсуде. Ғалымдардың зерттеуі бойынша 100 жыл ішінде Каспий теңізінің деңгейі 2 метрге төмендеген. 2005 жылдарының бері теңіздің су деңгейі 10 сантиметрге түскен. Егер осы үрдіс 25-30 жылдың жалғаса беретін болса, Каспий теңізінің солтүстік-шығыс бөлігі Арал теңізінің тағдырына қайталануы әбден мүмкін. Ғылыми ұйымдардың болжамы бойынша Каспий теңізінің деңгейі 21-ші ғасырдың соңына қарай 9-18 метрге дейінгі түсіп кетуі мүмкін. Бұның салдарынан теңіздегі су солтүстік Каспий шельфінен Қазақстан жағы оңтүстік-шығыс жақтағы Түрікмен шельфімен және оңтүстік пен орталық Каспийдің теңіз жағалауынан кетіп қалады. Бұдан бөлек теңіздің шығыс бөлігіндегі Қарабоғаз, Голь шығанағы күйіп кетуі ықтимал. Теңіз деңгейі 9 метр түссе, онда Каспий теңізінің ауданы 23%-ға, ал 18 метрге түссе, 34%-ға кішірейді. Бұл дегеніміз Қазақстанға тиесілі теңіз бөлігі толықтай шөлді аймаққа айналды деген сөз. Бүгінгі Арал теңізінің күйіп қалған тапаны секілді болмақ. Теңізінің тартылуы онда мекен ететін сүтқоректілердің де өз зардабын тигізбек. Каспий теңізінде мекен ететін жалғыз эндемдік теңіз сүтқоректісі. Каспий итбалығының популяциясының жойылуына алып келеді. Өткен ғасырда итбалықтардың саны миллионға жуық болса, ал қазір 100 мыңы асады. Теңіздің тартылуы салдарынан бұл түр жылдан жылға жойылуы. Қысқа мезгілде Каспийдің солтүстік бөлігіндегі теңіз бетінде мұз қатады. Тек осы аймақта ғана итбалықтар мұз үстінде төлдеп, жақын маңдағы аралдарды мекен етеді. Ал соңғы 3 жыл ішінде бұл бөліктегі мұздың қалыңдығы 10 сантиметрге жетпейді. Тек итбалықтан басқа теңіз акваториясындағы құнды балықтар, құстар, жабайы жануарлар бар. Олардың да құрып кетуі қаупі жоғары. Сарапшылардың дерегі. Өткен ғасырдың 30 жылдарынан бастап Каспий деңгейінің төмендеуі байқалды. 1977 жылы қарай теңіз деңгейі 3 метрге төмендеп, -26-дан 29-ға дейінгі жетті. Су деңгейі қайта көтеріле бастады. Осылайша 1995 жылы 3 метрге жоғарылап, -26.162 метрді құрады. Осы аралықта су деңгейінің көтерілуі жылына шамамен 14 сантиметр болды. Ал кей жылдары 36 сантиметрге жеткен. 2005 жылдан бастап циклдық төмендену кезеңі қайта басталды. Каспий желінің әсерінен мезгілсіз ауытқу болып тұрды. Мысалы, Каспийдің солтүстік бөлігінде Жанбай теңіз гидроспорасы ауданында осындай маусымдық көрініс анық байқалады. Әсіресе көктем күз, оған солтүстік шығыс және оңтүстік шығысы соғатын және жел себеп болған. Ал жазда жел қатты емес кезде мұндай жағдай байқалмайды. Теңіз деңгейінің көтерілуі желдің жылдамдығы 10-15 метр секунд және ұзақтығы 10-12 сағаттан 1-2 күнге дейін жалғасса ғана байқалады. Ал жел секундына 15-25 метрге жеткенде биіктігі 1,5-2 метрге немесе одан да жоғары болады. Соңғы жылдары Каспий теңіз деңгейінің ауытқуы, климаттың антропогендік өзгеруі әсерінен өзгеретін су балансы сипаттамаларының арқасына байланысты. 2006-2020 жылдардың аралығында Каспий теңізінің акваториясында жауын-шашынның аз мөлшері түскен булану процесі кешінше қарқынды болды. Сондай-ақ Еділ өзенінің бассейніндегі су аз болғандықтан су мөлшері көп болмады. Басты себебі климаттың жылынуы, Каспий деңгейінің төмендеуі мен жоғарылануы бұрында болған және де ұзақ мерзімді табиғи циклдық сипатқа ие екенін атап өтеміз. Соңғы жылдарында Каспийдің жағдайында ғалымдық жұмыста ықпал ете бастады. Каспий теңізінің тартылуы әлемдік экономикада кері әсерін тигізері анық. Жыл сайынғы Каспий теңізінің экономикалық айналымы триллион доллардан асады. Каспий теңізі 5 мемлекетпен шектеседі. Қазақстан, Иран, Түркменстан, Ресей және де Азербайджан мемлекеттерімен шектеседі. 5 мемлекет арасындағы логистика, тауар айналымы мен көмірсутек тасымалы осы Каспий теңізі арқылы жүзеге асуда. Теңіздің Қазақстанда бөлігіндегі қашаған мұнай және газ кен орны жылына бюджет табыс алып келуде.
Ал Азербайджан мемлекеттік мұнай қоры осы теңізде орналасқан кен орындарының жылына 3,3 миллиард доллар пайда көрді. Бұдан бөлек теңіз маңынан алатын тауарлы балық шаруашының үлесі 12 мың тоннаға жетіп, еліміздің экспортқа шығаратын балық өнімдерінің санын арттыруда. Ал Ресейден Каспийдің жылына 300 мың тонны балық аулайды. Бір сөзбен айтқанда, Каспийдің тартылуы тек экологиялық ғана емес, осы теңізбен шектесетін барлық мемлекеттерге үлкен экономикалық шығын алып келетін анық. Теңіз ортақ болғандықтан 5 мемлекет барынша тиімді шешім қабылдауы қажет. Биыл әлем бойынша құрғақшылық болуда. Еуропада соңғы 500 жылда болмаған су тапшылығы орнады. Америка елдерінде ондаған штатта қуаңшылық болып, ауыл шаруашылығы құрылымға кетуде. 2022 жылдың 5-ші қыркүйегінде Біріккен ұлттар ұйымы әлемдік метеорологиялық ұйымы климаттың өзгеру бойынша жылдық қорытынды баяндамасын шығарды. Ол құжатта былтыр жер температурасының өзгеруіне әлемде орын алған орман өрттерінің үлесі айтылған. Австралия, Ресей, Америка, Амазонияда орман өрттерінің қызуы құрғақшылықтың өзен көлдерінің тез кеуіне зардабын тигізді. Каспий теңізіне судың тартылуы да осы климаттық өзгерістерге байланысты. Былтыр елімізде 700-ден аса орман өрттері тіркелді. Биыл Қостанай облысындағы 40 мыңға аса ауданда болған өрттер елді өзен көлдердің боланып кетуіне септігін тигізуде. Каспийге жақын Атырау облысы Ақжайық резервтарында жыл сайын үлкен ауданда дала өрті тіркеліп жатқанда тағы да бар. Теңіздің тартылуы миллиондаған жыл сайын қалыптасқан су жүйесін бөлшектеніп, оның экологиялық тұрақты баланстың күрт өзгеруіне алып келеді. Біріккен ұлттар ұйымының климат жөніндегі баяндамасында, егер жердің температурасы 20 градусқа өссе, әлемдегі жаһандық жылыну тоқтату мүмкін болмайды делінген. Бұл дегеніміз, Антарктидадағы мұздықтар еріп, материктерді су басса, жер шарының басқа бөлігінде үлкен құрғақшылық орналады. Сол себеппен көптеген мемлекеттер саясаттарын қайта қарап, көміртекті бейтараптылыққа өту жолдарын қарастыруда. Атмосфераға бөлінетін көмірқышқыл газының үлесін азайту арқылы біз тұрақты температураны ұстап тұра аламыз. Ол үшін өндірістерді көмір жағудан бас тартып, басқа балама энергия көздерін көшуге тура келеді. Бірақ бұл бағытта әлі ешбір мемлекет толыққанды жұмыс атқаратқан жоқ. 2100 жылы қарай Біріккен ұлттар ұйымының айтуынша жер шарында халықтың саны 11 миллиардқа жетеді. Осы ұйымның мәлімдемесіне сәйкес, 2021 жылдың өзінде әлем бойынша аштыққа ұшыраған адамдар саны 8228 миллионға жеткен. Демек өндірістің саны көбейіп, азық-түлікпен қамтамасыз ету үшін ауыл шаруашылығы арта түседі. Мұның барлығы суға тәуелді болмақ, ал су тапшылығы адамдарды аштыққа алып келеді.